Қыс мезгілінің аяқталуына да аз уақыт қалды. Шаймашуақ көктемнің алғашқы айында қазақстандықтар 12 күн демалады. Биыл 8 наурыз халықаралық әйелдер күні дүйсенбіге түсіп тұрғандықтан тұрғындар 6-сынан бастап 3 күнін жұмыстан тыс өткізеді. Ал наурыз мейрамына 20-24 аралығында 5 күн демалыс берілмек. 21 наурыз жексенбіге тұспа-тұс келгендіктен демалыс күні 24-не ауыстырылады. Осылайша ел тұрғындары үшін 19 күн жұмыс күні болса, күнтізбедегі 12 күнді өз қалауларынша өткізе алады.